Бір күні бір адам молданы сынағысы кепті да, сөйтіп: молдеке, Құранда бәр нәрсе жазылған ба депті. Иә депті. Сөйтсе айтады дейді: ал нанды қалай жабу керектігі жазылған ба, айтып берші ал депті. Болды, ертең келіңіз дейді. Ертеңіне келсе айтады: ал молдеке, білдің ба? Иә, білдім. Не деп жазылыпты десе, жаңағыдай бидайды орасың, ұн қыласың, оны қамыр қыласың, оны ашытасың, сөйтіп нан жауып пешке салып қатыр. Солай деп жазылған ба Құранда деп. Иә деп. Оны қаяқтан таптың десе, Құранда айтылған, білмесеңдер білім егелерінен сұраңдар деген. Мен сенен шықтым да, соны жасатын наубайдан барып сұрадым, нан қалай жасалады дедім дейді. Құранға амал қылған, түсінесіз ба? Құранда жазылған ғой, сен білмесең, білмей тұрсың қалай істелінеді. Ей, білетіннен барып сұрасай дейді.